Алматыдағы ойын-сауық орталығында кәсібінің несібін теріп, жылдар бойы еңбек етіп отырған 70-ке жуық кәсіпкер ұжым басшылығының қабылдаған жаңа шешіміне наразы. Өйткені бұл талап қалтамызды қағып, бізді қып-қызыл шығынға батырады дейді саудагерлер. Ал сауда орталығының әкімшілігі болса, бұл шешім тұтынушылардың ыңғайлығы үшін қабылданып отыр. Оның үстіне сауда орнындағы өзгеріс тосын қабылданған шешім емес, жалғалушыларға алдын ала ескертілгенін айтады. Тараптарды әріптесім Бауыржан Жақсымбет тыңдап қайтты. Бұл Атакент бұл ойын-сауық орталығында ұялы телефон сатып, қосымша жөндеу қызметін көрсететін кәсіпкерлер. Олар 10 жылдан бері осы орталықта кәсіптерін дөңгелетіп, тұрақты тұтынушылар қалыптастырып үлгерген. Алайда саудагерлер мен сауда орталығының әкімшілігі арасында жік шықты. Оның соңы үлкен дауға ұласып жатыр. Орталық әкімшілігі енді телефон сату мен жөндеу қызметін екіге бөліп, әрқайсысына жеке дара бөлім құрып бермек. Бірақ жаңашылдыққа мұндағы кәсіпкерлер үзілді-кесілді қарсы. Олардың айтуынша, бұл жағдайда екі жақта қатар орын жалдау шығынға батырады. Бізді ремонтшыкты бутикте шығарып тастап, ана жерде 500 мың теңге таза арендана тек ашсы ордан шығарыңдар дейді. Ол мүмкін емес. Еще біз ол жерде продавецтің айлығы бар. Ол жерде продавецке төлеу керек. Өзінің тауарлық құны бар. Сосын былтыр бір жыл өтпей арендана екі рет көтерді. Мен осы бутикке келген кезде арендатор 300 мың теңге төлеп жүрген арендана. Бір жыл өтпей, қазір 500 мың теңге аренда. Мұнда жиналған жеке кәсіпкерлердің шағымы ортақ. Бірі тұрақты орнымызға тұтынушылар әбден үйренісіп қалған десе, енді бірі әкімшілік тарапынан ешқандай қолайлы жағдайдың жасалмағанына наразы. Қарапайым ғана ауа баптағыштардың жоқтығы мен қосымша есіктердің үнемі жабық тұруынан сауда орталығында қапырық ыстық дейді. Бірнеше жылдан бері дәл осы кәсіппен жан бағып отырғандар соңғы уақытта әкімшілік тарапынан айыппұлдың да жиілеп кеткенін жеткізді. Ылғи да 5 мың теңге кешіп қалсаң 5 минутқа 5 мың теңге төлейсің, оңға 5 минут кеткенде жинап алып кетеді. Мынандай міне шанға дейді, міне шан дейді, тап таза витринаны шанды алдап айтады да 5 мың теңге міне осыған төлейсің. Витринаны қойдық, оны өз ақшамызға жасадық. Оны ауыстыр деді, жарайды ауыстырдық. Өз ақшамызға деді, оны да жасаймыз. Келеді де сіздің мына бутигіңізде чехол көп, мынаны алып таста дейді. Ол қалай, ол сатып отқан адам затын қалай алып тастайды? Осыған дейін әкімшіліктің ғана қызметкерлері келіп тілдеседі дегендер басшылардың төбе көрсетпек түгіл үнін естімедік дейді. Бүгін жиналғандардың арасында ойын-сауық орталығының директорының орынбасары келді. Ғимарат ішіне тәртіп орнатып, тұтынушыларға қолайлы жағдай жасауды көздеп отырмыз деген басшының орынбасары түрлі шағымды қағазға жазып әкелуін бұған дейін ескерткен біз дейді. Мы им объяснили, напишите все свои жалобы в письменной форме, по цивилизованному, да, и все. Не надо вот такой собирать митинг здесь. А бывает у нас, да, непонимание, но мы все решаем нормально. То есть мы хотим что от них? Их предложения. Предложения поступили. Одни обвинения идут и все. Может ничего. Сонымен бірге бір азамат бірнеше орынды жалға алып отыр деген директордың орынбасары өздері өзгелерге жалға беріп, заңсыз әрекетке барып жүр дейді. Қос тараптың арасындағы түйткілді мәселе бүгін өз шешімін тапқан жоқ. Әкімшілік жауапты топ құрып, шағымдарын ортақ талқылауға шақырды. Бауыржан Жақсымбет, Думан Сүлеймен, Информбюро.